Қасым-Жомарт Тоқаев Біркен Ултар Уймына Қазақстанды негізгі азық-түлік жеткізуші аймақтық хабқа айналдыруды ұсынды. Ол үшін бізде барлық қажетті ресурс, инфрақұрылым мен логистика бар, деді Бас ассамблеяның 78-ші сессиясында сөз сөйлеген президент. Сондай-ақ мемлекет басшысы су тапшылығына да ерекше тоқталды. Бүгінде әлемде су мәселесі өткір тұр. 2040 жылға қарай суға сұраныс 40%-дан асуы бек мүмкін. Сондықтан бұл проблеманы шешу үшін Тоқаев саяси күш-жігер мен экономикалық ресурстарды дереу бірлесіп жұдырықтай жұмылуға шақырды. Каспий теңізінің тартылуы да халықаралық ынтымақтастықты қажет ететін ортақ басымдыққа айналу керек. Президент қазіргі геосаяси дағдарысты да тілге тиек етті. Қабылданып жатқан барлық шешімге қарамастан әлемнің көптеген аймағында қақтығыстар жалғасып жатыр. Халықаралық дауылдарды шешуде әрқашан дипломатия мен диалог бірінші тұру керек, деді мемлекет басшысы. Бейбітшілік мәдениетін қалыптастыруда дінаралық және конфессияаралық диалог аса маңызды. Жуырда қасиетті кітаптарға құрметсіздік таныту актілері болды. Біз осы жағдайға алаңдаушылық білдіреміз. Исламға және басқа да діндерге қатысты жасалған мұндай тағылық әрекеттерден еркіндіктің, сөз бостандығының және демократияның нышаны білінбейді. Құран секілді қасиетті кітаптардың бәрі вандализм мен құқықтық тұрғыда қорғалуға тиіс. Мемлекет басшысы АқШ-қа сапары барысында бірқатар елдің басшыларымен де келіссөз жүргізді. Әсіресе Орталық Азия елдері басшыларымен АқШ президентінің қатысуымен өткен саммит аса маңызға ие. C5+1 форматындағы жиында экономика, энергетика және қауіпсіздік салаларында Орталық Азияның егемендігін, тұрақты дамуын һәм өркендеуін одан әрі нығайту мәселесі сөз болды.